Медицина қызметкерлеріне арналған ағылшын тілі. Облыс орталығында осындай бірегей жоба аясында тегін курстар ұйымдастырылды. Шет тілін 9 ай бойы оқып тоқыған ақылатылар арнайы сертификаттармен марапатталды. Жобаның маңыздылығы жайында әріптесі Мағжан Ахмадина тарқатады. Осылай 9 ай бойы өңір дәрігерлері ағылшын тілін оқыған. Әрине, олардың көпшілігі үшін партаға қайта отыру қиын болыпты. Десе де, Шекспир тілін меңгеру заман талабы екендігін ақхалаттылар жақсы біледі. Английский язык я начала учить раньше, еще в школе. Ағылшын тілін мектепте оқығанмын, кейін жұмысқа тұрған соң бар алған білімім ұмыт болды. Енді осы жобаның арқасында тілді қайтадан оқып, өзімді дамытып жатырмын. Әрине, жұмыста жүріп курстарға келу қиын болды, десе де қалдырмауға тырыстым. Есесіне көп нәрсе үйрендім. Мұнымен тоқтап қалғым келмейді. Әрі қарайда білімімді дамытып, енді ақылы курстарға қатысып жүрмін. Дәрігерлерге арналған тегін ағылшын курстарын Шынар Тоқышева жүргізіпті. Медицина қызметкерлеріне сабақ беру үшін ол Кембридж университетінің аккредитациясын алған. Медицинские термины проходились, которые могут понадобиться нашим медикам. Жобаға қатысушылар ең алдымен медициналық терминдерді ағылшын тілінде қайталады. Кейін күнделікті науқастармен сөйлесу, оларды қабылдаусында практикалық сабақтар ұйымдастырылды. Бұның бәрі дәрігерлерге шетелге тәжірибе жинақтауға барғанда керек болады. Әрине, 9 айдың ішінде тілді толық меңгеру мүмкін емес, бірақ курс тыңдаушыларының 30 дәрігердің ішінде курстарды толығымен өткен 18-іне жоба авторы Дмитрий Тё сертификаттар табыс етті. Облыстық кардиологиялық орталықтың хирург дәрігері ақхалаттылар үнемі ізденісте болып, шетелдерге шығып білімін шыңдап отыруы тиіс дейді. Сондықтан әріптестеріне арналған ағылшын тілі курстарын ашыпты. Ол үшін ақш елшілігінің арнайы грантын жеңіп алған. В августе 2018 года мы подали заявку. Өткен жылдың тамыз айында мен Америка Құрама Штаттарының елшілігі жариялаған конкурсқа өтініш жібердім. Сөйтіп медицина қызметкерлеріне ағылшын тілін үйрету туралы жобам грант ұтып алды. Айта кету керек, бұл елімізде қолға алынған осындай алғашқы бастама. Курстарға дәрігерлер, лаборанттар, орта медицина қызметкерлері қатыса алды. Жоба аясында Инстаграм әлеуметтік желісінде арнайы парақша ашылып, курсты аяқтағандар ағылшын тілін меңгеруді сол жерде жалғастырмақ. Онда онлайн сабақтар берілетін болады. Айта кетейік, желіге кез келген адам тіркеліп, тілді меңгере алады. Мағжан Ахмадина, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.